Армысыздар, ТТК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына шолу. Экологтар қатты қалдықтарды қайта өңдеуге субсидия сұрап отыр. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайылов Маңғыстау атом энергетикалық комбинатында жөндеу қалпына келтіру жұмыстарының барысын тексеру үшін Ақтауға жұмыс сапарымен барды. Атырауда прокурорлар тарихи маңызы бар нысанды сақтап қалды. Экологтар қатты қалдықтарды қайта өңдеуге субсидия сұрап отыр. Сарапшылар бұл қаражатты жасыл даму кәсіпорны беруі керек деп есептейді. Бұл ұсыныс жасыл энергетика тарапындағы форумында айтылды. Елімізде тұрмыстық қалдықтардың көлемі 100 миллион тоннаны құрайды. Оған қоса жыл сайын 5 миллион тонна қоқыс жиналады. Қоқысқа белшеден батып отырсақ та, қоқысты қайта өңдеуші зауыттарда шикізат жетіспейді, себебі елде қоқыс жинау мәдениеті қалыптаспаған. Экологтардың айтуынша, қоқысты сұрыптап тастау жәшіктері қойылса да, қазақстандықтар ережені сақтамайды. Пластикті бөлек жәшікке, ал қағазды бөлек жәшікке салуға ерінеді. Осылайша қоқыс сұрыпталмай, қайта өңдеуге жарамай жатады. Сондай қоқысты сұрыптап тастайтын жекелеген қоқыс жәшіктері еліміздегі қалалардың бәрінде бірдей қойылмағанын айта кеткен жөн болар. Өте зиян келтіреді, өйткені сіз білесіздер, мына пластик 200 жыл мына жерде жатқанда шірмейді. И бүкіл ана картон қалдықтары ол шіргеннен кейін жер асты суларға өте сондай қауіпті заттарды сінеді. 2019 жылдан бері қоқысты утилизациялау талабы күшейтіліп, қоқыс тастайтын арнайы орындарға пластик пен шыныны апаруға тыйым салынған. Ал қоқысты сұрыптау міндетін тұтынушыларға емес, компанияларға артып қойған. Тіпті қоқыс сұрыпталмаған жағдайда компанияларға ғана емес, тұтынушыларға да айыппұл салу ұсынылғанды. Өкінішке орай бұл бастама қолдау таппады. Яғни қоғам қоқыс тастау мәдениетін меңгеруге асығар емес. Қауымдастық өкілдері қатты қалдықтарды қайта өңдеуге субсидия сұрап отыр. Сарапшылар бұл қаражатты жасыл даму кәсіпорны беру керек деп есептейді. Сол жасыл даму міндет түрде субсидия беру керек осындай мекемелерге, үндейтін мекемелерге. Енді акимат тарапынан, жергілікті билік тарапынан экокодекс бойынша инфрақұрылым жасау керек. Ол қаптама қалдықтары субсидиялау, электронды қалдықтары субсидиялау және автокөліктің компоненттері бар. Мысалы, тозған шиналар, жарамайтын уже істен шыққан майлары и аккумуляторлары. Экологтардың мәліметіне сүйенсек, еліміздің полигондарында 500 мың тонна пластик қалдығы жатыр. Ал пластик 100 жыл бойы шірмей жата береді. Өндірістен бастап кәдеге жаратылғанға дейін қоршаған ортаға елеулі зиян келтіреді. Пластикалық өнімдерді өндіретін зауыттар жылына атмосфераға 400 миллион тоннаға дейін көмір қышқыл газын шығарады. Бүгінде жануарлардың шамамен 800-дей түріне пластикалық заттарды жеп қою, уланып өлу қаупі төніп тұр. Ал пластик қалталар қаланың кәріз жүйесін толтырып тастайды. Бұл су басу қаупін тудырады. Өкінішке орай демалыс орындарына, жағалау аймақтарына келушілерден қалған қоқыстың басым бөлігін осы пластик қалдықтары құрайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Астана 25 жасқа толып жатыр. Сәл тарихқа үңілсек, Астананы Ақмолаға ауыстыру туралы шешім 1994 жылы 6 шілдеде қабылданды. Бас қаламыз ресми түрде 1997 жылы 10 желтоқсанда көшірілді. Ал осыдан 25 жыл бұрын 6 мамырда Ақмола атауы Астана болып өзгертілді. Ел астанасы мәртебесіне ие болған сәттен бері қаланың экономикалық әлеуеті 100% артты. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев, елорданың жылдамасы тәуелсіз Қазақстанның шежіресімен тығыз астасып жатыр деді. Бұл орайда ел астанасын сарыарқа төсіне ауыстыру туралы экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі зор екені айтылды. Бұл жайында мемлекет басшысы елорданың 25 жылдық мерейтойына ұйымдастырылған Астананың бауырлас қалалары форумында айтты. Қазір қала экономикасы елдегі жалпы ішкі өнімнің 10%-дан астамын құрап отырған жай бар. Аталмыш жиынға Астана қаласының әкімі Жеңіс Қасымбекпен бірге Рабат, Нусантара, Бішкек, Белград қалаларының мэрлері, Пенза облысының губернаторы да қатысып сөз алды.
Осыдан 25 жыл бұрын Елорданы Алатаудың баурайынан Сарыарқаның төсіне көшіру туралы тарихи шешім қабылданды. Бас қаламыз ресми түрде 1497 жылы 10 желтоқсанда көшірілді. Ал ширек ғасыр бұрын 6 мамырда Ақмола атауы Астана болып өзгерді. Бұл экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың шешімімен қабылданған тарихи сәт еді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 90 жылдарда тоқырау кезінде Алматыдан Елорданы көшіру оңай болмаған сөзге тиек етті. Бұл орайда экс-президенттің еңбегін жоққа шығара алмаймыз. Тоқаев ақтақ қара қара деп айту керек деді. Шын мәнінде Астананы көшіру геосаяси тұрғыдан өте дұрыс қадам болды. Бұл халқымыздың болашақ тағдырын айқындаған аса маңызды және дер кезінде қабылданған тарихи шешім. Тұңғыш президенттің осы бастамасы жаңа ұлттық идеяға айналды. Бұл шешім еліміздің халқымыздың ұлттық мүддесіне сай келгеніне ешқандай күмән жоқ. Сондықтан бәріміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бұл саладағы еңбегіне лайықты, әділетті баға беруіміз керек. Әділетті Қазақстанда ақты ақ, қараны қара деу қажет. Осы уақытта Есіл өзенінің екі жағын ала дамып жатқан Елорда әбден көркейген. Бұрынғы Ақмоланың бейнесін елестету де мүмкін болмай қалды. Астананы әкімшілік қала деп те айтып жатады. Сонымен қатар өнер мен спорт, ғылым да қатар дамуда. Астана болғалы құрылысы да тоқтаусыз жүріп жатқан Елорданың бейнесі жылдап емес, айлап өзгеріп жатыр. Астана аймақтағы ірі қаржы орталығы. Әлемнің 75 елінің 2000-нан астам компаниясы бизнесін жүргізу үшін Астана халықаралық қаржы орталығын таңдады. Бүгінде қаржы орталығы елімізге 8 миллиард доллар инвестиция тартады, дейді Тоқаев. Сондай-ақ президент болашағы зор қаланы жасыл қалаға айналдыруға басымдық жасауды айтты. Дегенмен мегаполис қаланың көрінісін бұзып тұрған аудандар да жоқ емес. Әсіресе Астананың оң жағалауындағы қала шетіндегі аудандардың тұрғындары мүлдем басқа ғаламда өмір сүріп жатқандай. Нам предстоит планомерно устранять диспропорции в развитии городских районов. Ситуация, когда на центральных улицах наводят лоск, а на окраинах разрастаются трущобы, несовместима с идеей справедливого общества. Для гармоничного и сбалансированного мегаполиса крайне важна эффективно действующая транспортная система. Я президент айтқандай, Астананың дамымай жатқан аудандарды бар. Мысалы, бұрынғы орталық базар аумағында үнді кварталы деген ұғым пайда болған. Ондағы тұрғындардың тұрмыс тіршілігі Елорданың сол жағалауымен мүлдем үйлеспейді. Бұл ауданда көшедегі колонкадан су тасып, пеш жағып отырғандар да бар. 25 жылда бас қаланың аумағы 3 есе ұлғайып, халқының саны 4 есеге өсті. Сарапшылардың болжамы бойынша Елорда тұрғындарының саны 2030 жылға қарай 2 миллионға жетеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Алматы қуаты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры сотталды. Ол алаяқтық және аса ірі көлемде қаржыны заңдастыру фактісі бойынша темір торға тоғытылып отыр. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Белгілі болғандай, компания директоры Алматы қаласының индустриалды аймағына қатысушы 10-нан астам кәсіпкермен электр энергиясын жеткізу шартын жасасыпты. Тұтынушыларды, сондай-ақ өндіруші мен жеткізуші ұйымдарды электр энергиясын тұтынғаны үшін жалған төлем шоттарын жазған. Нәтижесінде 2 жыл бойы кәсіпкерлер электр энергиясы үшін негізсіз ақы төлеп келгені анықталды. Осылайша айыпталушы жалпы соммасы 620 миллион теңгеден астам шығын келтірген. Одан әрі жедел іздестіру шаралары барысында жоғарыда аталған серіктестік директорының мәмілелер арқылы қылмыстық жолмен алынған ақшалай қаражаттарды заңды айналымға түсіргені анықталды. Сот қаулысымен жалпы сомасы 134 миллион теңгеден астам жер телімдер мен құрал жабдықтарға қамауға алынды. Сот үкімімен серіктестік директоры кінәлі деп танылып, мүлкі тәркіленіп, 6,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайлов Маңғыстау атом энергетикалық комбинатында жөндеу қалпына келтіру жұмыстарының барысын тексеру үшін Ақтауға жұмыс сапарымен барды. Онда 3-ші шілде күні апаттық жағдайда нөмірі 1-ші энергетикалық блоктың жұмысы тоқтап қалған болатын. Үкімет басшысы комбинатты аралап, жөндеу жұмыстарын өз көзімен көріп, жауаптыларға тиісті тапсырмаларын берді. Толығырақ келесі сюжетте. 3-ші шілдеде нөмірі 1-ші энергоблоктың тоқтап қалу салдарынан Маңғыстау және Атырау облыстарындағы нысандар жарықсыз қалды. Маектің негізгі энергетикалық жабдықтары өткен ғасырдың 60-90 жылдары пайдалануға берілген. Оның тозу деңгейі бүгінгі күні 80%-дан асады. Өңірге іссапармен келген үкімет басшысы Әлихан Смайлов комбинатта жасалып жатқан жөндеу жұмыстарын көріп қайтты. Это
подвеска. 24 минуты, да? Да. И до 31 минуты. Жөндеу жұмыстары кесте бойынша жүргізіліп жатыр. Жоспар бойынша энергия блогы 7 шілдеде толық жұмыс режиміне қосылуы керек. Айта кетейік, МАЭК Ақтау қаласының және Маңғыстау облысының басқада елді мекендерінің тұрғындарын электр және жылу энергиясымен қамтамасыз етеді. Мемлекет басшысының тапсырмасымен тиісті мемлекеттік комиссиясы құрылды. Және осы апатты жағдайдың себептерін және соған себепкер болған адамдардың қазір анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өткен аптада біз үкіметте тиісті шешім қабылдадық. 4,9 миллиард теңгені бөлу мәселесін шешім қабылдадық. Осы қаражатқа осы энергетикалық жабдықтар жаңғыртылатын болады. Енді әкімдіктің жұмысы және осы мекеменің менеджменттің жұмысы осы қаражатты тез арада тиімді пайдаланып, жабдықтарды жаңғыртып және осы маяктың жұмысын тұрақты түрде қамтамасыз ету. Аталған жұмыс аясында әкімдік резервінен электростанциясының әбден тозған жабдықтарын, тұщыландыру қондырғыларының сорғы жабдықтарын және тағда басқа қондырғыларды ауыстыруға 2,6 миллиард теңге бөлінді. Премьер-министр МАЭК-тің энергетикалық жабдықтарының тозуынан жабдықтар, қосалқы бөлшектер жиі істен шығып, апатты жағдайға әкелетінін атап өтті. Сапар соңында Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайылов өңірді сумен қамтамасыз ету көлемін арттыру үшін Каспий су жүшту зауытын кеңейту жобасымен танысты. 2020 жылы жоба аясында басталған жұмыстар қазіргі уақытта аяқталуға жақын. Үкімет басшысы Мұнайлы, Түпқараған және Қарақия аудандарының 180 мың тұрғыны үшін бұл жобаның маңызы зор екенін де айтты. Жасұлан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Прокурорлар тарихи маңызы бар нысанды сақтап қалды. Атырау облысындағы жауапты басқарма мамандары Құрманғазы атындағы мәдениет сарайына заңсыз жөндеу жүргізбек болған. Ол үшін мердігерді де анықтап қойған. Олар ғимараттың маңызы ерекше екенін ескермеген екен. Тіпті 449 миллион теңгеге келісімшарт жасасқан. Тексеріс жүргізген прокурорлар жөндеудің заңсыз екенін мәлімдеді. Тапсырыс бергендер айыппұл арқалады. Енді олар сатып алу конкурсын қайта өткізіп, жұмысқа арнайы лицензиясы бар мердігерді тағайындауға міндетті. Прокуратураның араласуымен құны 449 миллион теңге болатын мемлекеттік сатып алу шартын күшін жою туралы уәкілетті органға талап хат жолданды. Кінәлі тұлғалар әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 447 бабына сәйкес әкімшілік жауаптылыққа тартылды және айыппұлын төледі. Мемлекеттік мекеме осы мемлекет сатып алу туралы заң талаптарын сақтай отырып, арнайы құжаттарын реттеу қажет. Жаңаөзен қаласы Теңге ауылындағы үш баладан бруцеллез ауруы анықталды. Олар ешкі сүтін пайдаланған дейді облыстық санитарлық бақылау департаменті басшысының орынбасары. Айтуынша, бұл сарып ауруы қой ешкі ірі қарадан жұғады. 22 маусым күні Жаңаөзен қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасынан департаментке Теңге ауылында балалар арасында бруцеллез ауруы анықталғаны бойынша шұғыл хабарлама түскен. Ауру алғашында 2016 жылы туған жеткіншектен талдау арқылы белгілі болған. Мамандар онымен қарым-қатынаста болған адамдардан анализ алды. Нәтижесінде сол үйде тұратын 2020-2022 жылы туған баладан да анықталған. Қазір эпидемиологтар аурудың көзін анықтау үшін жұмыстанып жатыр. Бруцеллез ауруына зоонозды ауру дейміз, яғни малдан адамға жұғатын инфекция болғаннан кейін біз ол жерден аса қауіпті инфекция қатарына кіреді. Сол анализ алып тексергеннің қорытындысында біздің үйінен тағы да екі баладан тағы да сол анализдерінен оң нәтиже шығады, яғни бруцеллез анықтамасы анықталды. Бір ешкінің сүтін алып ішеді екен. Қайдан ішетінін оны нақты айтпай отыр қазір. Білмейміз дейді. Сол енді біз соны анықталмай отыр қазір. Ал бірақ енді бізде ауру науқаста ол диагноз анықтамасы қойылып емдеу жұмыстары жүріп жатыр. Былтырда бізде тіркеледі, бірең-сараң жағдай тіркеліп тұрады. Бізде енді облысымыз ондай бруцеллез ауруы бойынша қолайсыз облысқа жатпайды. Ақтауда 2-3 балдық жер сілкінісі тіркелді. Оны кейбір тұрғындар сезіп, әлеуметтік желілерде жазып жатыр. Айтуларынша түнгі сағаты 1-де пәтерлерде аспалы шамдар қозғалып, ыдыс-аяқтар сылдырлаған. Үрейленген тұрғындар түн жарымда далаға шыққан. Жаңаөзендіктер де жер сілкінгенін байқапты, бірақ екі қалада да зардап шеккендер жоқ. Төтеншеліктер әлеуметтік желіде желдей ескен жалған ақпаратқа сенбей, ресми жазбаға назар аударуларын сұрайды. Сейсмикалық тәжірибелік әдістемелік экспедицияның ақпаратына сәйкес Ақтау қаласында 2-3 балдық жер сілкінісі орын алғандығы расталды. Айта кететін жайт, жер сілкінісінің негізгі ошағы Әзербайжан Республикасы Баку қаласынан 165 шақырымда және де Ақтау қаласынан 268 шақырымда Каспий теңізінде магнитудасы 5.8 балдық жер асты 65 шақырымда оқиға орын алған.
аталған жайттан зардап шеккен тұрғындармен қираған ғимараттар жоқ. Ақтауда канал маңынан спортшы қыздың денесі табылды. Кейбір мәліметке қарағанда қыз қайтыс болған күні достарына қонаққа бару керек болған. Бірақ сол күйі келмеген. Қыздың денесі 2 шілде күні таңғы сағат 8-де шамасында табылған. 102 кезекші пультіне хабарлама келіп түскеннен кейін жедел тергеу тобы оқиға орнына бірден барған. Спортшының мәйітін таңда балық аулауға шыққан кездейсоқ куәгер көрген. Ол каналдың жағасында қыздың заттары жатқанын байқаған. Кейін жағалап жүре бергенде судың бетінде ет бетінен жатқан қыздың өлі денесін көрген. Оқиға орнынан денесінде зорлық-зомбылық белгілері жоқ, 21 жастағы қыздың мәйіті табылды. Бұл дерек Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша Ақтау қаласы полиция басқармасы сотқа дейінгі тергеп тексеру бірыңғай тізілімінде тіркелген. Өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін жария етілмейді. Оралда 12 жасар оқушы қызды зорлаған 4 жас өспірімнің қасында 5-ші адам, яғни кәмелетке толған азамат болған. Бұл туралы қалалық полиция басқармасы хабарлады. Мамандардың айтуынша, шынашақтай қызға жәбір көрсеткендерге жаза қатаң болмақ. 12 жасар қызының үйде жоғын байқаған атанасы бірден полицияның кезекші бөліміне хабарласқан. Сала қызметкерлері жедел іздестіру шаралары аясында мектеп оқушысының зорлықтың құрбаны болғанын анықтады. 4 жас өспірім және бір кәмелет жасына толған бала жалдамалы пәтерде арам ойын жүзеге асырған. Қалалық полиция басқармасы таратқан мәліметке сүйенсек, бұл іске қатысы бар 5-ші күдікті пәтерді жалғалып, бас қосқандар алкогольдік ішімдік ішкен. Күдіктілерге қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодекстің 120-ші бабы 4-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Бұл азаматтар жалдамалы пәтерде оқушыны таңға дейін ұстап отырған. Жәбір көрген қыз мамандармен тілдесу барысында жасөспірімдердің біреуі ғана танысы екенін жеткізді. Соған қарамастан қызды айласына түсірген. Күдіктілердің арасында тонау ұрлық фактілері бойынша бұрын сотты болғандар бар. Қылмысқа барғандар заңнама аясында 20 жылға бас бостандығынан айыру жазасына кесілуі мүмкін. Еске салсақ, оқиға 12 маусым күні тіркелген болатын. Айым Сілменова, Алек Писаренко, Виктор Прутков, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. 4 шілде күні түнгі сағат 2:50 шамасында Гили Аскарра маркалы автокөлікті басқарып келе жатқан 1987 жылы туған қала тұрғыны Орал Подстепное тас жолының 3-ші саяжай аялдамасы ауданында белгіленбеген жерден жолды кесіп өтіп кеткен 1992 жылғы туған жаяу жүргіншіні қағып кетті. Оқиға орнына жедел жәрдем шақырылып, ол қалалық аурухананың жансақтау бөліміне жеткізіледі. Алайда ол аурухана төсегінде есін жимастан қайтыс болды. Ал Гили Аскара көлігі арнайы тұраққа қойылды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Атаған факты бойынша қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті барлық жүргізушілер мен жолаушыларға жаяу жүргіншілерге жолда абай болып жол ережелерін қатаң сақтау қажеттігін ескертеді. Орал қаласы тұрғыны қоғамдық орнында тәртіп бұзған. Оқиға 3-ші шілде күні сағат 20:50 шамасында Әбілқайыр хан даңғылы бойындағы Цилковский аялдамасында тоқтап тұрған нөмірі 5-ші автобуста орын алған. 44 жастағы тұрғын қоғамдық көліктің салонындағы 1983 жылы туған азаматты балағаттаған. Тәртіпсіздікке жол берген тұлғаға қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. 44 жастағы азамат қоғамдық орында қоғамдық тәртіпті бұзған үшін Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушы туралы кодексінің 434-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Соған сәйкес оның осы әрекетіне қатысты құқықтық баға берілетін болады. Қазақстан Республикасы мәжіліс депутаттары қаладағы жол жөндеу жұмыстарымен танысты. Халық қалаулыларының айтуынша облыстағы жол құрылысы үкіметтің назарында. Өйткені бұған дейін өңірдегі жоспарлы жұмыстардың уақытылы орындалмауынан бірқатар басшылар қызметінен қуылған еді. Шоқов көшесіндегі жол жөндеу жұмыстары қазір аяқтала келген, бұл тек қана 1-ші кезеңінің құрылысының жұмысы. Сала мамандарының айтуы бойынша бұл жобаға 4,2 миллиард теңге қаражат бөлініп, 6-да 1 шақырым жол жөнделетін болады. Сонымен қатар тағы бір ерекшелік, бұл жолдың ұзындығы 6 жолаққа дейін өзгереді. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай депутаттар жол жөндеу жұмыстарының
барысымен танысуда. Мердігер компанияның әлеуеті жетеме деген мәселе, дәл осы құрылысты толықтай аяқтап шығуға бұл бірінші мәселе. Екінші жаңа сұрадық, біздер кепіл уақыты, 3 жыл кепілдік беріп отыр. Салып жатқан жаңа компания бұл жолдың құрылысына. Тағы бір маңызды мәселе бар, біздегі осы жолдардың бүлінуіне бас себеп болатын, бұның жүк көліктерінің өздеріне берілген тиесілі жүктің жаңа деңгейінен асып кетуі, мына осының салмағы деп жатамыз ғой. Кеше облысты аралаған кезде, мына Тасқала аумағына барғанда, Бәйтерек ауданына барған кезде де салынып жатқан жолдарды көргенде, менің сұрағаным бұл мынау бақылау пункттері, жүк көліктерін салмаған бақылау пункттері, өкінішке орай біздің Батыс Қазақстан өңірінде бір ғана жедел автокөлік бар деген ақпарат алдым. Бұл енді өте аз. Құрылысты адаларына жауапкершілігі шектеулі серіктестігі орындауда. Жол бойында орналасқан кәсіпкерлік субъектілері нысанға дейін асфальтты өздері төсеп алады. Депутаттардың айтуынша, енді битум мәселесі болмайды. Оған қоса бұл шикі зат тасымалдауға қосымша 600-ден аса вагон тартылып отыр. Бұл құрылыстың тағы бір ерекшелігі, жолдың ұзындығы шамамен 6 метрге дейін ұлғаяды. Сонымен қатар сала өкілдерінің айтуы бойынша, қазір біз тұрған жер арнайы тұрғындардың жүруіне жағдай жасалған. Қазір біздер жұмыстың бірінші кезеңдеміз, бірінші учаскесі бұл Сырымдатұлы көшесінен бастап, Сергей Тюлегин көшесінің қиылысында жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бірде 1 шақырымды құрайды бұл отметка бізде. Қазір өзіңіз көргендей жолдың төменгі қабаты, яғни черный шебен деп атаймыз, қара шебен төсеп 10 сантиметр оны укладка жасап жатырмыз. 40-тан астам кәсіпкерлік субъектілеріне жол құрылысы әзірге ашық, дегенмен де әкімдік өкілдері алда қара жолақ салынған кезде бұл жолдардың жабылатынын айтады. Естеріңізге сала кетеміз, биыл қала бойынша 30-дан астам жоба бойынша жол жөндеу жұмыстары орындалуда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Теректі ауданына қарасты Ақжайық ауданында сот отырысының залы ашылды. Салтанатты шараға Теректі ауданы әкімдігі және аудандық сот Қазақстан Республикасы сот әкімшілігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшылық құрамы мен Жайықтың ақшағаласы атанған жерлес ақын Ақштап Бақтыгереева қатысты. Ақжайық ауылында орналасқан Теректі ауданының нөмірі 2-ші соты Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен өткен жылдың 2-ші маусымында қызметін тоқтатқан сот жүйесін реформалау шаралары аясында сот әкімшілігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті бастамасымен қайта іске қосылып отыр. Пилоттық жоба ретінде мұны батыс өңірі алғашқылардың бірі болып жүзеге асырды. Сондықтан ауыл халқы мен зиялы қауымның қатысуымен салтанатты жағдайда ашылды. Халық деген әрбір іс бойынша қылмыстық болсын, азаматтық болсын, басқа да шаруаларменен тек қана сотқа жүгіну үшін Теректі ауданының орталығына барып тұрып, айналып келуімен 260-240 километр жүрмейді. Ауа райы жоға қолайсыз жағдайда осында келіп тұрып, ауылдың ішінде, қарапайым Ақжайық ауылының ішінде бүкіл құжаттарын барын тапсырып тұрып, осында жұмыс істеуге толық мүмкіндіктер бар. Және бұл тағы бір жеңісіміздің өзі осы мынау Ақжайық ауылында бұл республикадағы бірінші пилоттық іс істеліп жатқан, сондықтан маманды осында белгілеп тұрып, штат бойынша осында маман белгіленді. Отырыс залы толықтай жаңарып, ондағы қызметтерді ұсыну аясы кеңейтілген. Мұны ауыл халқы аудан орталығынан 100-ден шақырым қашықтықта жатқан елді мекендер үшін тиімді өзгеріс деп қабылдады. Бір жыл өтпей, нөмірінші 2-ші соттың Ақжайық ауылында әкімдік ғимаратында жаңағы залын ашып жатыр. Соның куәсі болып, ел үшін қуанып, жаңа байқаған боларсыңдар, халықта жиналып, соған қуанып жатырмыз. Өйткені осы бір жыл төңірегінде Теректіге барып келу, оған кететін әрбір шаңырақта шығындарын бәрін есептегенде қалтаға соғатын еді. Теректі аудандық сот залы аудан орталығынан шалғайда орналасқан, тұрғындарды сот отырысына қатыстыру үшін арналған. Мұнда кіріс және шығыс хаттарды тіркеу және халықпен байланыс орнату мақсатында жауапты маман бекітілген. Жаңадан ашылған сот залы азаматтардың мүдделерін уақытылы қорғау мақсатында Ақжайық ауылындағы әкімдік ғимаратында орналасқан. Мұнда Аңқаты, Ақсоғым, Шағатай және Шалқар ауылдық округтерінің тұрғындары өз құқықтарын қорғау бағытындағы арыз шағымдарын жеткізуіне болады. Мамандардың айтуынша, пилоттық жоба Қазталов ауданында жалғасын табады. Айым Сүлейменова, Виктор Прутков, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.
Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Коке Кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша. Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, Солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2.